Не болды, Пасеке, бәрі дұрыс па сізге? Е, менің жоспарым, план болмай болмады. А, түсіндім. Енді сіз не ойлап тұрсыз? Ойлағанда, мен ойлағанда, енді ойлану керек. Енді не істесем болады? Ей, анау жігіт қашып кеткен ғой сонда. А, сіз енді былай істесеңіз қалай болады? Ана сиқыршы ретінде қайдырып жіберсеңіз қалай болады екен енді, сізге айтыңызшы. Қалай істеймін, а? Оған да сиқыршы ретінде таяқшаны не десеңіз болады. Содан ол енді ойындарына кіреді, сосын не істейтінін өзі біледі. Енді ол сіз істесеңіз, былай болады. Дұрыс айтасың, сиқыршыны ретінде айналдырып көрейін. Менің планым әлі, әкеліп көкесіне көрсетемін сені.